Маша қайда, Маша? Қайдасың? Не мені өлтіресің, неғып өлтіресің сен мені? Сен ғой. Атпа ондайды маған. Айырып жіберемін, жағып жіберемін сен отбасыңмен бірге. Ой, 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 ой. Прикол. Өліп қаламын мен тағы қазір дейтін. Болды онда. Тыныш қана тұрсайшы. Тұрам, не? Тұрам ба? Мен саған бір зат көрсетемін. Көрсет ал, көрсет бол. Жүр. Бәрі көрсет шөп кет. Ағаштардың үйі бола ма не? Олар тұрады ғой. Олар темірден салына. Қойш. Мына осы мына жерді сындыр. Осы жерден табасың менің. Мен мына төрт бұрышты үйде тұрасың ма не сендер коробкада? Ойбай, ойнайта, ойнайта, ой, ой. Сен қалай сөйлейсің не? Мен атам сияқты сөйлеймін. Ойын, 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 ойын. Кірсейші, в общем. Шыбын, шыбын. А, ой, жарайды, жарайды. Мына жақ немене бәле? Мама! Мәссаған! Қалайсың, кім? Жақсың ба? Не істеп жүрсің не мұнда? Маша? Ағаш кән қазіргі! Қандай ағаш? Ағаш тұрды осы жерде қазір дейтін. Қандай, анау ма артындағы? Топас, не алып түсімен сен ба тағы пранк жасадың ба маған? Ой, жоқ, қарасай артында қалай? Кәні жоқ, кәні, қайда, қайда, кән, көрмей тұрмын. Маша. Мама, аю қайда, аю, мынаны қара, мына жақта жүр ғой мынау ағаш. Аю, аю. Аю жоқ, мен аю жеп қойдым. Қалай жеп қойдың сен? Кәдімгідей артыңа қара. Артыңа қайға қараймын, қайға қараймын, не жындысыңдар ма? Маша, жынды ма, не, өзіңмен өзің әңгіме айтып кеттің ғой. Мен жынды болайын деген ғой, немене? Мен не айтайын, ағаш тұрды ғой қазір, сен жеп қойдым деп айтты ғой. Ана ағаш па, мына ағаш па, мынау? Маша, бұл пранк. Пранк не? Не пранк, сен қалай ағаш өзі пранк ұстап маған? Қалай сен ағаш алып кетесің? Мен дейтін бәріне де иемін, аю бәрін, біздің дейтін YouTube көрермендер бәрін істей алады конкретно. YouTube көрермендер, нақ лайк баспайсыңдар, атам кез дейтін бәріңді. Мен аттамай. В общем, достар, короче, бүгінгі Маша пранк осындай болды. Лайк басыңдар, лайк басың. Достар, короче, Маша лайк басып, давайте.